Сүржекейе әсем басып келеңдейсің бой жетіп. Атақты әнші Жүсіпбек Елебековтің шәкірті Мәдениет Ишекеев Арқау өңірінің Біржан Сал бастаған әншілік мектебін жалғастырушы ірі тұлға. Әншінің орындауында қазақтың халық әндері 25, Сұржекей, сондай-ақ Біржан мен Естай, Әсет пен Абайдың әндері халыққа кеңінен танылды. Дәстүрлі әншілер жиылып, Мәдениет Ишекеевтің мерейтойын атап өтті. Музыкатанушы ғалымдар мен орындаушылар екеуінің басы бір арнаға бірігіп, қосылып, үлкен бір өзекті ортақ мәселелер шешті. Енді осы Мәдениет Ишекеевтің 80 жылдық мерейтойына жаңа республикалық ғылыми практикалық конференциядан тыс бүлкілдер әнге салса көмекей атты жаңағы халқымызға, елімізге танымал тамаша орындаушылардың құрамында жақсы бір концерт ұйымдастырып жатыр. 1955 жылы Алматыдағы республикалық көркемөнерпаздар байқауында ерекше көзге түсіп, әншілік дарынын танытты. 1956 жылы атақты әнші Жүсіпбек Елебековтің шәкірті ретінде қазақ концертке шақырылды. Сол жылдан бастап 1975 жылға дейін Семей облыстық Әміре Қашаубаев атындағы филармониясында еңбек етті. Мәдениеттің атын танытқан әндердің бірі Сұржекей. Осы атаумен Мәдениет Ишекеев жайлы кітапты жарық көрді. Жалпы Мәдениет Ишекеевті мен өзім көрдім. 91-96 жылдар Семейдің Шәкәрім атындағы университетте оқып жүрген кезде, сол кездерде көріп танысып, артынан барып қалмай, шамамыз келгенше ән үйреніп, үйінде болып, қасында жүріп ән үйренуге тырыстық. Мәдениет Ишекеевтің әншілік өнердегі қырын, сырын үйренген, бүкіл әншілік өнердегі сиқырын үйреніп алып қалған үлкен әнші ағамыз бар. Қазір Астанада мына өнер университетінің ішіндегі колледжде, музыка колледжінде сабақ береді Толғанбай Сембаев деген ағамыз. Сол Толғанбай Сембаев ағамыз екеуміз бірігіп, Сұржекей деген осы Мәкеңнің арналған кітап шығарды. Кітапта Мәдениет Ишекеевтің бізге жеткен 35 әнінің нотасы түсірілді. Сосын 60 жылдардың аяғы 70 жылдардың басынан бастап Мәдениет Ишекеев туралы жарияланған бүкіл мақалаларды барлығын бір жерге топтастырдық. Жүректен кермеп, шымырлап бойға жайылған. Мәдениет Ишекеев Жүсіпбек Елебековтің бірінші шәкірті, ал мен Жүсіпбектің соңғы шәкіртімін. Осы Алматыда оқығанда ол кісі консерваторияда еңбек етті. Сосын жаңағы бізге ағалық қамқорлық жасады. Анау Жүсіпбектен үйренген әнді сол келтіре алмай қалған жағдайда жаңа Мәдениет ағамызға сұрап баратымыз. Қарғамау деген әнді көрсетіп жүріңізші деп жонып алды. Енді сол Жүсіпбектің түгел репертуарындағы әндерді жаңа Мәкең білет, сол Мәкең өмірі ерінбейтін. Сонда бір ғажап адам. Айымда сен, Мәдениет Ишекеев халқымыздың ғасырлар бойы қалыптасып, қанына сіңген әншілік дәстүрдің жалғасы. Бұған дейін де жалғаса жатар. Әзірге Мәдениет жалғыз деген құнды сөз ұстаз Жүсіпбек Елебековтің шәкіртіне деген ризалығының айғағындай.